Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін арнамда итальяндық тағам песто соуспен жасалынған пастаның рецептісі болады. Бұл тағамды алғаш рет ресторанда көріп, кейін оны үй жағдайында жасайын деп шештім. Сондай ерекше тағам әрі өте дәмді болып шығады. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Бұл тағам көп өнімді қажет етпейді. Бастысы соусқа арналған базилик гүлі мен ірімшік, кез келген жаңғақ түрі мен кілегей, тауық филесі және қалаған спагетти түрін қоссаңыздар да болады. Алдымен соус песто жасау үшін жуылған базилик жапырақтарын блендердің ыдысына саламыз. Енді оған туралған сарымсақ және кешью жаңғағы немесе басқа да түрін қосып, кейін теркадан өткізілген пармезан ірімшігін саламыз. Кейін 2 ас қасық шамасында зайтун майын немесе басқа да майды құйып, қою масса болғанша блендермен еземіз. Егер соус құрғақ болып жатса, онда тағы да ас қасық зайтун майын қоссаңыздар болады. Осымен соус дайын. Көргендеріңіздей жасыл түсті әрі дәмді қою масса шығады. Соустың дайын түрін сатып алуға да болады, бірақ үй жағдайында осы рецептпен жасасаңыздар дәмді болып шығады. Алдымен тағамды жасау үшін сарымсақты кесіп аламыз. Одан кейін тауықтың жұмсақ етін видеодағыдай 4 бұрыш формасында турап аламыз. Енді табаға майды құйып, қыздырып, сарымсақ салып, 1-2 минут орташа отта оны қыздырып пісіріп аламыз. Қызарғаннан кейін қайта алып тастаймыз да, енді оған туралған тауық етін салып, жақсылап араластырамыз. Дәміне қарай жарты шай қасық тұзбен қара бұрышты сеуіп шығамыз да, осы тауық етін 6-7 минут шамасында етіміз піскенше қуырып аламыз. Ет қызарып піскеннен кейін отты өшіріп, қақпағын жауып қоямыз. Енді тағамға қосатын спагеттиді пісіреміз. Ол үшін қайнап тұрған суға барлық спагеттиді салып шығамыз. Спагетти жабысып қалмас үшін оған кішкене зайтун майын қосамыз да, барлығын осылай біркелкі етіп пісіріп аламыз. Дәміне қарай жарты шай қасық тұз қосып, араластырып, осы спагеттиді 8 минут шамасында орташа отта пісіреміз. Осымен біздің спагетти пісті. Оны суда көп ұстаудан қажеті жоқ. Егер ұзақ пісірсеңіз, спагетти үлкен болып кетуі мүмкін. Алдымен кішкентай ыдысқа бөлек суын алып аламыз да қалғанын төгеміз. Спагетти жабысып қалмас үшін зайтун майын құямыз да араластырып аламыз. Енді жаңағы піскен тауық етіне кілегейді қосамыз да, баяу отта араластыра отырып, қою масса болғанша отты көбейтіп отырамыз. Оттың жоғарғы температурасында кілегейлі соус қою массаға енгеннен кейін қара бұрыш себеміз де оларды жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін соустың тұзын көреміз. Егер де тұзы аз болса, кішкене сеуіп шығамыз. Енді осы дайын болған массаға песто соусын құямыз да, барлығын біркелкі етіп, баяу отта араластырып шығамыз. Егер де дайын болған соус тым қою болса, спагеттидің қайнаған суынан құямыз да, тағы да жақсылап араластырып аламыз. Осымен соус дайын. Енді оған спагеттиді салып, барлығын біркелкі етіп, бір-бірімен қосып шығамыз. Араластырып болғаннан кейін қайтада спагеттидің қайнаған суын қосып, барлығын біркелкі етіп араластырып шықтым. Осымен песто соусы қосылған паста бізде дайын болды. Мен бұл тағамда қайнатылған брокколи және черри қызанақтарымен әсемдеп ұсындым. Бұл тағам ерекше дәмді болып піседі. Егер де рецепт сізге ұнаса, арнама тіркеліп, видеоға лайк басып қойыңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын.